оқушыларым алған білімдерін шынайы өмірде қолдана ала ма? Менің оқушыларым 21-ші ғасырдың талаптарына сай ма? Осы сұрақтар үнемі мазалайды. Мен Жабаева Айнұр Тынышбекқызы, Алматы облысы Талғар ауданы, Илья Шансүгіров атындағы номер 37-ші орта мектептің информатика пәнінің мұғалімімін. Менің мақсатым оқушыларға білім беріп қана қоймай, алған білімін өмірде қолдана алатын, жан шақты дамыған, құзыретті оқушы дайындау. 2000 жылдан бастап PISA халықаралық зерттеулері жүргізіліп келеді. Жалпы бұл зерттеудің мақсаты 15 жасар оқушылардың қоғамда толыққанды жұмыс істеу үшін қажетті білімі бар ма деген сұрақтың жауабын табуға көмектеседі. Информатика сабағында оқушының оқу сауаттылығы, математикалық креативтілік және цифрлық сауаттылығын дамыту барысында көптеген технологиялар, әдіс-тәсілдер пайдаланамын. Ал сабақтан тыс кезде мобилография және фотография үйірмелерін ашып, оқушылар мектеп ұстаздарының диплом, грамота, фото, бейнеролик монтаждау жұмыстарын жасап, алғашқы қаржыларын табуда. Сонымен қатар мультфильм жасауға қызығушылықтары артып, анимация мектебінде тегін оқуға жолдама алды. Ал мен өз тарапымда курстардан өтіп, облыс және республика ұстаздарына информатика пәнінен функционалды сауаттылықты арттыру тақырыбында вебинар мен шебер сыныптар өткізіп, авторлық бағдарламам жарық көрді. Бүгінгі сіздерге ұсынғалы отырған сабағым үшті модельдеу. Сабақта оқу сауаттылығына мәтінмен жұмыс, математикалық қаржылық сауаттылыққа, бизнес-жоспар жасау, квейл әдісі, станциялар ротациясы технологиясы, онлайн мектеп тапсырмалары мен ай мектеп видеоларын қолданып, жоба жұмысымен телемост өткізілді. Сонымен қатар өзім қосымша хореограф болғандықтан сабағымда би элементтерін қазіргі уақытта оқушылардың дене қозғалысы аз болғандықтан үнемі қолданамын. Бүгінгі сабағымызды бастамас бұрын мен сіздерді толқа бөлгім келді. Ол үшін балалар мен сіздерге мынандай ғана кішкене ғана сый жасадым. Сіздерге үш топқа бөлініп отырмын. Бүгінгі біздің сабағымыз өзіміз қолданып жүрген старт-сауат ротация бойынша жұмыс жасаймыз. Алдыда тұрған бірінші тобымыз балалар, сіздер менмен, яғни мұғаліммен жұмыс жасайсыздар. Екінші топ балалар, сіздер жобалық жұмыс жасайсыздар. Ал үшінші топ, сіздер компьютерді практикалық тапсырма жұмысын жасайсыздар. Ал балалар, бүгін біз сабағымызды бастамас бұрын, бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбын білу үшін мына QR-кодты сканерлеңіздер. Балалар, бүгінгі сабақтың тақырыбы қандай екен? Дұрыс айтасыңдар балалар, бүгінгі сабақтың тақырыбы объектілердің 3D модельдері. Сабағымыздың мақсаты SketchUp программасында объектілерді модельдеу кезінде геометриялық фигураларды қолдану, бояу, тапсырмаларды орындау үшін сіздерге мынандай маршрут қағаздары беріледі. Балалар, сіздерді бүгін біз бағалау әдісімен таныстырып өтейін. Бағалауда біз балалар, сіздер өз еліміздің Қазақстанның 7 кереметін ұмытпасын біліп жүрсін деген оймен Қазақстанның 7 кереметін алдық. Қане де балалар айтып беріңдерші, бірінші кереметте не тұр бала? Добра. Добра. Екінші? Тамақ. Үшінші? Тамақ. Төртінші? Бәйтерек. Бесінші? Киім. Алтыншы? Меже. Жетінші? Алтынша. Жақсы. Осылардың бәрінен өтіп шыққан кезде балалар ең соңында біз ең дұрыс жауап берген бала 10 балға дейін кетеді. Бірінші станциядан өткен балаларға мен бал қою арқылы келесі жолдарды таңдап отырамын. Ал балалар сабағымызды бастайық. Бірінші станцияда сіздерге 7 минут уақыт беріледі. Іске сәт! Сіздер қадет туралы салған объектіні бояйды. Жақсы, дұрыс тұрамыз. Бірінші мен осы төрт бұрышты алып, мен оны кинеталкай арқылы, яғни осы құрал арқылы оны үш өлшеймін. Бізге берілген тапсырма ол 3D фигураларды модельдеу. Біздің қазанда жасаған жұмысымыздың бірі бұл телефон. Бізде осындай теледидар.
сұрақ берейін. Бірінші топтың оқу сауатын бойынша жасаған тапсырмасы дұрыс, аға кенігі де Димашты. Екінші тапсырмаларыңыз бұл сіздерге қаржылық сауатын барналады, оған да бізде екі балл қойылады. Келесі топ практикалық тапсырма бойынша Ақтөренікі толы аяқталған жоқ, Балжандікі аяқталды, Әдемінікі жақсы. Сіздер бірінші стримермен жұмыс істедіңіздер, екінші сіздер оқу сауаттылық бойынша мәтіндеріңізді тыңдадым. Енді үшінші тапсырма балалар, сіздерге қаржылық сауаттылықтарын тексереміз. Мына жерде кез келген бір суретті ашып, осы жерде сіздер маған суретті қосып беріңіз. Яғни қандай ақша купюра жасырдыңыз, оны табу керек. Бізге Зайналы ауылындағы қуғын сүргін құрбандарына арналған музейінің кредит моделін жасап, онда виртуалды тур жасайсыз. Тудың суммасы уақытын есептеп, шағын бизнес жоспар жасайсыз. Кеше шарттардан бастан осындай кредит моделін жасап. Ең бірінші, сүргін құралдарына жүрмекті таңдап, оны техникалық дайындықты тартып, көтереміз. Жолба түрінде кітабы. Сурет берін кел. Ол суретті Сізге 3D принтерден шығарылған мүсінге тапсырыс түсті. Яғни шағын бизнес жоспар құрды. Біз бір мүсінді 10,000 теңгеге бағаладық. 50% уақытына, 20% өзіңізге табыс, 30% құралдарына. Сонда сіздер бір мүсінді қаншаға бағалап отырсыздар? 10,000 теңгеге. Ол енді мектеп үшін менің ойымша өте қымбат. Негізгі бір мүсінді біз 15,000 жасайтынбыз. Бізде көп дана тапсырыс бергендіктен біз сіздерге түсіріп оны жібереміз. Бұл бізде 3D ручкасынан жасалған көбелекті 3D моделі. Бұл биадачки. Біз қолдан биадачки жасадық. Биадачки жасау үшін қайшы, бос бөтірке, картон, сызғыш, қарандаш, зор, ақыр жасап. Мына жерге ұялы телефондар салатындар, иә? Станцияларымыз жұмысын аяқтады. Енді біз ортаға толық басшылар шақырайық, сіздерге жанданған сурет берді, осы суретті сканерлеу арқылы сұрақтарға жауап беріңіз. Қазақ елі екіді, ал ертөшті бол тұрыды. Осы жерде, осы аудиторияның ішінде ақша жасырылған, сол ақшаны сіздер деп табуларын беріп. Біз сіздермен виртуалды саяхат жасайды. Ол үшін әр топтан бір-бір оқушыдан шығып, мұнда келіп. Тұрыды ашкеден көргенім, дельфиндер және де судағы тіршілік иелері. Бүгінгі сабағымызды қорытындылай келе, 3D модельдеу бойынша білімдерімізді толықтырдыңыздар. Ендігі кезекте балалар, Қазақфильм бірлестігінің Қазақ анимация қоғамының маманы, СБ студиясының жетекшісі Еркебұлан Мырзамен біз бүгін тікелей байланысқа шығып отырмыз. Кейін студия ашылды, келісімшартқа отырған болатынбыз. Егер де сіздер жақсы оқып, өз білімдеріңізді көрсетіп, дарындылықтарыңызды көрсететін болсаңыздар, осы студияға шақырыласыздар. Еркебұланыңызға сәлеметсіздер ма? Тәртіп оқушыға сәлеметсіздер. Сіздің студияңыз қандай екенін көрсек бола ма? Келіп көрсе бола. Модельдеуді үйренсек сіздерге тегін оқуға бараламыз ба? Рұқсат. Яғни осындай мүмкіндіктер бар екен, иә? Рахмет сіздерге, сіздермен келесіде болашақта кездесеміз деген ойдамыз. Ал балалар, бүгін біз сіздерді бағалайық. 7 балға Ақерке, Ақтөре, Балжан екен, иә? Ал 8-9 балға Назерке, Айдын 10 балға алған оқушылар алтын адамға жеткен оқушылар.
оқушылар әдемі және ералы еді. Сіздерге тапсырма, сіздер өздеріңіз жасаған осындай 3D модельді. Кен жақта осының бейнесін модельдеп келіңіз.